Сәлем достар, бүгінгі жаңа видеома қош келдіңіз. Сіздермен Каусар. Бүгінгі видео асхана ханшайымдарына арналады. Егер сіз осындай қытырлақ, дәмді KFC мейрамханасының чикендерінен кем түспейтін, қол жетімді заттардан жасалатын чикенді өз қолыңызбен жасағыңыз келсе, осы видеоны соңына дейін қарауға кеңес беремін. Ал егер каналымдағы видеоларымды алғаш рет қарап жатқан болсаңыз, мені жоғалтып алмас үшін арнама тіркеле кетіңіз. Себебі осындай рецепт және пайдалы видеолар менің арнамда өте көп. Ең алдымен біз тауық қанаттарынан мариновка жасаймыз. Ол үшін алдымен тауық қанаттарын бөліп алуымыз керек. Видеода көрсетілгендей 3-ке бөлеміз. Бізге тек қанаттың осы 2 бөлігі керек болады. Ал қанаттың ұшы керек емес. Менде тауық қанаттары 1 килограмм шықты. Шамамен қаптамасында 12 дана болған. Оны бөлгеннен кейін 24 дана қанаттар шықты, және бұл 3 адам үшін өте тойымды болды. Мінекей, біз бөліп дайындап қойдық. Енді осыны үшкір пышақ немесе вилкамен тесіп шығамыз. Енді маринаттауға кірісеміз. 2 шай қасық тұз саламыз. Менде видеода ас қасықпен 1 қасық салғанмын. Келесі бізде ұнтақталған паприка, бұдан 1,5 шай қасық салу керек. Немесе паприканы ұнататын болсаңыз, одан да көп сала бересіз. Одан кейін қара бұрыш 1 шай қасық, кептірілген сарымсақ 1 шай қасық және ащы қызыл бұрыш, бұдан 1 шай қасық қостым. Егер қанаттар ащы болғанын қаласаңыз, онда 2-2,5 шай қасық саласыз. Барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Араластырып болған соң бетін жауып 2 сағатқа қалдырамыз. Екі сағаттан кейін мен бірден кляр дайындадым. Бұл қанаттарды қуыратын кезде батыратын ұнды масса. Ыдысқа 350 грамм ұн саламыз, үстіне 1,5 шай қасық тұз саламыз. 1 шай қасық ащы қызыл бұрыш. Егер острый болғанын қаласаңыз, бұған да қызыл бұрыштан 2 шай қасық қоссаңыз болады. 1 шай қасық қара бұрыш, кептірілген сарымсақ 2 шай қасық қосасыз. 1 қасық паприка және италиялық кептірілген өсімдіктер немесе тауыққа арналған дәмдеуіш қалауыңызша қоссаңыз болады. Осы массаны жақсылап араластырамыз және 2-ге бөлеміз. Шұңғылау ыдысқа осы массаның жартысын салып, үстіне 1 жұмыртқа жарып саламыз. Араластырып отырып 150 мл су құямыз. Бізде ұнның түйіршіктері қалмас үшін жақсылап араластыруымыз керек және осындай масса шығаруымыз керек. Қызып тұрған табамызға көп мөлшерде өсімдік майын құйып қыздырып аламыз. Тауық қанаттарын клярға батырып, қызып тұрған майға қуырамыз. Шамамен 4-5 минуттай қуырамыз. Ол сіздің плитаңыздың қызуына байланысты. Ең бастысы чикендер қызарып, жақсы пісуі керек. Қуыру барысында қайта-қайта аунап отырып қуырсаңыз, қанаттарымыз әдемі түсті, әрі тәбетті ашатын реңде болады. Міне біздің чикеніміз пісіп шыққан түрі осындай болуы керек. Енді осыны решетканың үстіне немесе қағаз майлықтардың үстіне қойсаңыз болады. Сонда майын өзіне сіңірмейді. Көріп тұрғаныңыздай біздің қытырлақ чикендер дайын болды. Сіз де жасап көріңіз, сізге ұнайды деген сенімдемін. Менің отбасыма қатты ұнады. Тіпті KFC мейрамханаларының чикендерінен асып түседі деген баға берді. Бұл видеода мен осы чикендерді алғаш рет жасаған болатынмын. Егер сіз де алғаш рет чикен пісіргелі отырсаңыз, осы әдіспен жасап көріңіз. Себебі бірінші жасағаннан сәтті шығатын рецепт осы дер едім. Бүгінгі видео соңына да жетіп қалыппыз. Сізге бүгінгі видео рецепт ұнаса қуаныштымын. Және мені қолдап арнама жазылып, видеоны достарыңызбен бөліссеңіз қуанар едім. Және алдағы пайдалы әрі қызықты видеоларынан құр қалмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыз.
Сіздермен әзірге қоштасамын. Келесі видеоға дейін сау болыңыздар.